Армысыздар, қадырлы көрермен, Алматы телеарнасының тікелей эфирінде күндізгі жаңалықтар студияда мен аяулым Көлжігіт. Қазір көретіндеріңіз. Елімізде онлайн казино ұйымдастырған 400-ден аса адам ұсталды. Қылмыстық топты шетелдік азаматтар басқарған. Төрт түлігіңізге сақ болыңыз, әйтпесе барымташылар олжалы болады. Елімізде мал ұрлығы көбейді. Жұмыссыз азаматтарға таптырмас мүмкіндік. Жастарға арналған комьюнити орталықтар Алматының 8 ауданында ашылды. Бұрынғы ұлттық қауіпсіздік комитеті төрағасының бірінші орынбасары Самат Әбіштің ісі сотқа жіберілді. Бас прокуратура қылмыстық кодекстің 362-ші бабының 4-ші бөлігі, яғни ауыр зардаптарға кеп соқтырған билікті немесе лауазымдық өкілеттіктерді асыра пайдалану фактісі бойынша жүргізілген тергеудің аяқталғанын мәлімдеді. Сондай-ақ құзырлы орган қылмыстық істе мемлекеттік құпияларды қамтыған мәліметтер бар екенін ескере отырып, сотқа дейінгі тергеп-тексеру деректері жария етілмейді. Қазақстанда 326 лото клубтың көзі жойылды. Ішкі істер министрлігі мен ұлттық қауіпсіздік комитеті онлайн казино ұйымдастырған 400-ден астам адамды ұстады. Тұтқындалғандардың арасында шетел азаматтары да бар. Олар ұйымдасқан қылмыстық топқа басшылық жасады деп айыпталып отыр. Тінту кезінде 23 қару, 247 миллион тенге, 55 миллион рубль, 125 мың доллар тәркіленді. Бүгінгі баған бойынша жалпы сома 500 миллиард тенгеден асады. Сотқа дейінгі тергеп-тексеру барысында бір ғана өңірдің лото клубтарының ай сайынғы жиынтық табысы орта есеппен 300 миллион тенгені құрайтыны анықталды. Сәйкесінше, еліміздің барлық өңірлерінен шамамен 6 миллиард тенгені құраған. Бұл ретте қаражаттың шамамен 70%-ы шетелге шығарылған. Ұйымдастырушылардың біреуін ғана банктік шотына ай сайын шамамен 900 миллион тенге түсіп отырған. Елімізде мал ұрлығы өршіп барады. Соңғы бір жылда өзгенің төрт түлігін қолды еткен 59 қылмыстық топ ұсталған. Ұрланған 8,5 мың бас малдың тең жартысы иесіне қайтарылыпты. Барымташылар негізінен қараусыз жүрген қой, жылқы мен ірі қараны оңай олжа ететін көрінеді. Бұл туралы ішкі істер министрлігіндегілер хабарлады. Криминалдық полиция департаменті басқарма басшысының орынбасары Жандос Батырбековтің дерегінше, мал ұрлығының 75%-ы жайылымда кездеседі екен. Қазір тап осындай қылмыстың алдын алу үшін нақты жұмыс алгоритмі іске қосылған. Өткен жыл ішінде республика аумағында мал ұрлығы жедел профилактикалық 4 рет іс шаралы ұйымдастырылып, 12-ю қысқы соғым соятын кезінде өткізілді. Аталған іс-шаралардың өткізу кезінде мал ұрлығына қатысты бар 450 адам 75 қылмыстық топ ұсталды. 8,5 мыңнан астам ұрланған малдың 4,5 мың немесе 50%-ы жартысы табылып иелеріне қайтарылды. Биыл қазақ руханиятының қара шаңырағы «Қазақ әдебиеті» газетіне 90 жыл. Ғабит Мүсірепов, Сәкен Сейфуллин, Бейімбет Майлин сынды зиялы қауым өкілдері қызмет атқарған басылымның мерейтойы кең көлемде аталып өтті. Салтанатты шараға мәдениет және ақпарат министрі Аида Балаева қатысты. Ол мемлекет басшысының атынан шығармашылық ұжымды мерейтоймен құттықтап, редакцияға жаңа көлік сертификатын табыстады. Сонымен қатар бірқатар қызметкерлер ақпарат саласының үздігі төсбелгісімен, құрмет грамотасымен және алғыс хаттармен марапатталды. Ал салам айталмандары еңбек ардагері медаліне ие болды. Шын мәнінде ол бүкіл мәдениет, руханият, өнер бәрінің жалғыз газеті. Одан басқа газет жоқ бізде. Оқырман деген бала кезден қалыптасу керек. Сондықтан да тәрбиені бала кезден беру керек. Бала кезден бастап газет, журнал, кітап оқып үйрену керек. Сонда оқырмандардың кәдімгідей бір қалың тобын қалыптастыруға болады. Сонда яқ мәдениет және ақпарат министрі, оқу ағарту министрі Ғани Бисембаевпен бірге балалар басылымдарының бас редакторларымен және балалар әдебиеті жазушыларымен кездесу өткізді. Жиынға қатысқан зиялы қауым өкілдерінің ұсыныс тілектерін тыңдаған ведомство басшылары тиісті шаралар қабылданатынын жеткізді. Аида Балаева балалар контентін құрудағы заманауи технологиялардың, креативті идеялардың, сондай ақ шығармашылық ұжымдарға қолдау көрсетудің маңыздылығына баса тоқталды.
шығармашылық қауымға тәзір үкімет үлкен, үлкен жағдайлар жасап отыр. Ең бастысы сол шығармашылықты жаңаға ойандыру. Оның ішінде балалардың ішінде, балаларымыздың бойындағы шығармашылықты, оның потенциалын шығару. Ең бастысы мынау ата-ана мен ұстаздарға байланысты. Қазақстандық 109 оқушы 20-шы халықаралық Жәутіков олимпиадасының жүлдегері атанды. 5 күнге созылған дүбірлі додаға әлемнің 16 елінен 700-ге жуық оқушы қатысқан. Математика, физика және информатика пәндері бойынша Алматыда өткен олимпиадада 350-ге жуық медаль сарапқа салынған еді. Салтанатты рәсімге оқу-ағарту министрі де қатысып, құттықтау сөзін айтты. Жүлдегерлер дипломдармен және бағалы сыйлықтармен марапатталды. Мемлекет тарапынан олимпиаданы ұйымдастыруда үлкен былтырдан бері қолдау көрсетіліп жатыр. Осындай әлемдік олимпиадада жаңағы өзінің білімін көрсету арқылы жеңімпаз болған азаматтарымыздың, жастарымыздың, ұстаздарының да қолдау мәселесі қолға алынып отыр. Олимпиаданың танымалдылығын одан әрі арттыру, екінші даму кезеңіне шығу, яғни 17-ден 50 мемлекеттен келетін деңгейге шығаруды жоспарлап отырған қазір бөлісіп отыр. Халықаралық жарыста республикалық физика-математика мектебінің оқушылары 3-ші орынды иемденген. Ал бас жүлдені Ресейдің Санкт-Петербург қаласынан келген команда қанжығасына байлады. Халықаралық қазылар алқасына 7 елдің мамандары мүше болса, оларға төрағалық еткен Ұлттық ғылым академиясының вице-президенті академик Асқар Жұмаділдаев. Сондай-ақ әр пән бойынша үздік нәтиже көрсеткен қатысушылар арнайы сыйлықтарға ие болды. Ең кіші оқушыларымыз бар, 8-ші сынып оқушылары қола медаль алып отыр бұл олимпиадада. Бұл өте үлкен жетістік деп ойлаймын. Өйткені халықаралық Жәутіков олимпиадасы біздің Қазақстанда өтетін, осындай халықаралық деңгейде өтетін жалғыз олимпиада деп айтсақ болады. Бала тәрбиесі мемлекет қауіпсіздігінің ажырамас бөлігі. Бүгін орталық коммуникациялар қызметінде дәл осындай тақырыпта брифинг өтіп, мамандар жастарды тәрбиелеу туралы ойларын бөлісті. Енді әр өңірде арнайы жобалар жүзеге асады екен, мұндай бастамалар бала тәрбиесіне қатысты болмақ. Яғни әр өңірде түрлі жобалар арқылы балаларға моральдық тұрғыда, психологиялық жағынан көмек көрсетіледі. Алматының 8 ауданында жастарға арналған комьюнити орталықтар ашылды. Жастардың жан жақты дамып, қоғамда өз орнын табуға септесетін жобаның елімізде баламасы жоқ. Жылына 800 мыңнан астам жасқа қызмет көрсетуді мақсат тұтқан алаң шығармашылық бастамаларды дамыту мен идея алмасуды көздейді. Орталық қызметі туралы толығырақ сюжетте. Мегаполистің 8 ауданынан ашылған комьюнити орталықтар 14 пен 35 жас аралығындағы жастарға қызмет көрсетеді. Аталған алаңдардың негізгі көздегені жұмысы жүрген НИТ санатындағы жастарға қолдау білдіру және өскелең ұрпаққа мектеп бағдарламасынан бөлек қосымша дағдыларды меңгерту. Мұнда олар мемлекеттік бағдарламалар туралы кеңес алып, психологиялық және заңгерлік көмек түріне жүгіне алады. Сондай-ақ қаржылық сауаттылық, көлік жүргізу, тіл үйрену сынды үйірмелерді ұйымдастырылған. Бастысы барлығы тегін. Я думаю, что вот эти наши молодежные центры, которые сейчас открыты. Қала бойынша оның ішінде біздің ауданда да ашылып жатқан орталықтардың жастарға берері көп екеніне сенімдімін. Бұл орын олардың барлық сұрақтарына жауап бере алатын ақпарат орталығы болады. Өз ісін ашқысы келетін немесе шығармашылығын дамытқысы келетін жастарда осындай келіп білікті мамандармен кездесе алады. 8 комьюнити орталықтарының көрсететін қызмет түрлері ортақ. Бір алаңының өзінде кем дегенде 100-150 адам бір сәтте түрлі көмек түрін ала алады. Тіркелген келушілер үшін спорттық мәдени орындарға оқыту мен шеберлік дәрістеріне жеңілдіктер беретін кешенді дисконттық карталар қарастырылған. Бұдан бөлек қысқа мерзімді оқыту курстар аясында жаңа мамандықты үйренуге мүмкіндік бар. Курстар 1,5 айға дейін жаңағы өзінің бағытына байланысты. Комьюнити орталықтарда курстарды өткізу жақында тұрып жатқан жастарға, тұрғындарға өте ыңғайлы, қолайлы болады. Комьюнити орталықта барлығы қарастырылған, жаңағы зоналары. Негізгі комьюнити орталықтар үш бағытта жұмыс жасайды. Бұл білім беру, жұмысқа орналастыру және өзінің жеке адамның дамуы, личностный рост дейді. Көзбе-көз жастар келіп көргенде, өзімен қатар басқа балалар, басқа нелер қандай жетістіктерге жеткені, олар да сол жұмыспен, сол жақсы жолмен жүреді деген үміттеміз.
Айта кетейін, сондай-ақ Жас Алматы онлайн платформасында курстарға тіркеліп жұмыс іздеуге болады. Мегаполисте 700 мыңға жуық жас болса, оның 7%-дан астамы НИТ санатына жатады. Орталық пен жаңа іске қосылған бағдарламалардың көмегімен аталған көрсеткішті төмендету көзделген. 2025 жылға қарай осындай тегін қызмет көрсететін комьюнити орталықтың санын 2 есе арттыру жоспарланып отыр. Жансая Олжабек, Алишер Ерғалиева, Алматы телеарнасы. Алматыда профессор, тарих ғылымдарының кандидаты Нұрлан Атығаевтың монографиясының тұсаукесері өтті. Мемлекеттік орталық музейінің жетекші ғылыми қызметкерінің туындысы 15-17 ғасырлардағы Қазақ хандығының сыртқы саяси тарихына арналған. Автор өз кітабын мұсылман және еуропалық авторлардың ортағасырлық тарихи және тарихи географиялық еңбектеріндегі мәліметтерге, ресейлік мұрағат қорларындағы материалдарға, қазақ ауыз әдебиеті деректеріне және зерттеу нәтижелеріне сүйене отырып жарыққа шығарған. Өмірінің 30 жылға жуық уақытын ғылыми жұмысқа арнаған ғалым дүние жүзіндегі кітапханалардан дерек көздер жинаған. Орталық мұражайда одан бөлек тағы бір ірі монографиясының тұсауы кесілді. Біз қазақтардың қызылбаштармен күрес туралы айттық. Фольклорлық материалдарға сүйене отырып, біз мұны Шыңғыс ханға дейінгі Моңғол дәуірінен бастап әр түрлі кезеңдерге жатқыздық. Кітапта біз Қазақ хандығының 15-17 ғасырлардағы сыртқы саяси тарихын түсінуге тырыстық. Тілге баулу қазақ тілін оқытудың тиімді технологиясы. Аталған тақырып аясында Алматыдағы нөмірі 171-ші жалпы білім беретін мектепте этникалық лагерь тақырыбында көрме өткізілді. Іс-шара орыс тілінде оқытатын мамандар үшін арнайы ұйымдастырылған. Көрменің мақсаты ұлттық құндылықты дәріптеп, рухани салт-дәстүрді қайта жаңғырту дейді мамандар. Бүгінгі семинарымызды біз этностилде өткізуді дұрыс көрдік, себебі қазақ ұлтының салт-дәстүрін қолдау мақсатында, ескілікті жаңарту мақсатында, және де әр әдістеме бірлестігінің өзінің көрме қылып, өздеріңіз көріп тұрғандай көрме ретінде көрсетіп тұр жұмыстарын. Осы көрме арқылы біз өзіміздің сабақтарды әр тақырыпта қазақ тілін ашу барысында әр тақырыпта өзіміздің сабақта қолданатын әдістерді көрсетіп жатырмыз. Әзірге айтарымыз осы. Кешкі сағат 19:00-де қорытынды жаңалықтарда жүздескенше.